Облысымызда 215 мың гектардан астам жер игерілмей бос жатыр. Өкініштісі сол, қараусыз қалған аумақтың дені шөбі шүйгін жайылыммен ағын суы мол егістік алған. Алдағы уақытта қара жерді алып, кәдеге жаратпағандар ауқымды айыппұл төлейтін болады. Бұл жөнде жерлерді түгендеу жұмыстарын жүргізіп, біраз аймақтың қараусыз қалғанын анықтаған облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы мәлімдеді. Алайда жерді алып, пайдаланбағандарға қанша көлемде айыппұл салынатыны әлі анықталмапты. Игерілмей жатқан жер көптеген ауданда бар. Соның басым бөлігі Созақ ауданында. Басқарма басшысының айтуынша, теріскейде 16 мың гектар алқап қараусыз қалған. Сонымен қатар табиғаты тамаша. Түлкібас, Қазығұрт аудандарында да мақсатына сай пайдаланмай жатқан жерлер жеткілікті. Өткен жылы түгендеу жұмыстарын жүргізген мамандар аталған жер иелеріне ескерту беріп, 14 мың гектарын кері қайтарыпты. 215 мың гектардың ішінде соның ішінде 215 мың, 21 мың 300 гектар жер егіндік жерлер еді. Одан басқа жайылымдығы және 215-тен 194 мың. Осының бәрі түгендеп, ауыл әкімдері басқалар жұмыс жүргізеді. Мыңдаған гектар аумақ игерілмей жатқанымен өңірде үй салу үшін ұлтарақтай жер сұрап, кезекте тұрғандар көп. Қолда бар мәліметке мән берсек, өңірде 110953 адам үйіргелік жердің кезегіне жазылған. Биыл сол азаматтардың өтінішін қанағаттандыру үшін біраз аудан жер телімін бөліпті. Бүгінде сол маңдарға инженерлік коммуникация жүйелері тартылып жатыр. Нұрлы жер бағдарламасы Бәйдібек 55 гектар жер дайындап жатыр. Түлкібас 402 гектар, Шадыра 47 гектар, Кентау 85 гектар және осындай жер учаскелерін дайындап жатыр олар. Олар дайындап біткен-біткенінен бере береді де. 2018 жылы конкурстық жүйе арқылы 506 кәсіпкерге 64 мың гектар жер берілген. Ал 17 рет аукцион ұйымдастырылып, кәсіпкерлік мақсатындағы 58 мың гектар жер сатылған. Игерілмей жатқан жерлерді айналымға қосу үшін бұл бағыттағы жұмыстар биылда өз жалғасын таппақ. Түркістаннан Мақсұт Жарылқасын, Рулан Рүстемов, Мұхан Мұратұлы, Тұран Ньюс.